Саламатсызбы. Қазақстан және шет елдер тарихының тарихнамасы пәні бойынша дәріс тақырыбы. Қазақстан тарих ғылымы кеңестік тоталитарлық жүйе кезеңінде. Тақырыптың негізгі сұрақтары. Силабуста көрсетілген назар аударыңыз. Дәрістің мақсаты. Назарға ұсынып отырған дәріс тақырыбы бойынша Қазақстан тарих ғылымы қазан төңкерісінен кейін және 20-шы ғасырдың 20-30-шы жылдары мәселелерге жан-жақты сараптама жасау мақсаты қойылған. Қазақ ұлттық демократиялық зиялыларының 1917 жылғы қазан төңкерісінен мәні мен мазмұны туралы еңбектерімен Ахмет Байтұрсынов, Мұстафа Шоқай, Тілжан Шунанов және тағы басқаларын танысу, оқып игеру, деректер мен құжаттарды зерттеу, ғылыми әдебиеттермен танысу. Бір мың тоғыз жүз жиырма бірінші жылы батыс солтүстік Қазақстанда батыс Сібір жер межелені бөлу өткізілген. Орта Азия Қазақстан жерлерін ұлттық аумақтық межеленіп бөлінуі үлкен дайындалық жұмысы жүргізілген. 1924 жылы 27 қазанда бүкіл ресейлік орталық атқару комитетінің сессиясында үкімет шешімі шығарылды. Шешім бойынша Өзбек КСР, оның құрамында Тажик АКСР, Түркмен КСР, Қара-Қырғыз автономиялық облысы РКФСР-ның құрамында, Қазақ АКСР оның құрамында Қарақалпақ автономиялық облысы қалыптасты. Ұлттық аумақтық межеленіп бөлінуінің нәтижесінде Қазақстанға Қазалы, Ақмешет, Түркістан, Шымкент уездері, Әулие-Ата уезінің көбісі, Ташкент, Мырза Шұлт уездері, Сырдария облысының алты көшпелі болысы Самарқанд облысының Жызақ уездері берілді. Семей облысында Алматы, Жаркент және тағы басқа қалалар болыстар қосылды. 1925 жылы Қазақстан Республикамыздың астанасы Ақмешет болып табылды. Қызыл Орда атауына ие болды. 1925 жылы республика нақты атауы қайтып берілді. Қазақ Республикасы деп. Бірінші құрамына Песковский Тұраға, Ахмет Байтұрсынов, Лукашев, Алибек Жангелдин, Тунгашин, Мендешев, Каратаев кірді Қазревкомның. Қазревком өлкені жоғары әскери азаматтық басқаруды өз қолына жинақтайды. Қазақ халқының мемлекеттігін құру мақсатында өлке кеңестерінің құрылтайлық съезін шақыруға жағдай жасау оның басты міндеті болды. 1920 жылы 17 тамызда РКФСР-ның халық комиссарлары кеңесі Қазақ Республикасы жөнінде РКФСР құрамына астанасы Орынбор қаласында болатын Қырғыз Қазақ кеңестік автономиялық социалистік республикасын құру туралы декрет қабылдады. Құрметті студенттер, осы слайдқа назар аударыңыз. Бұл деген Семей облысына кірген қалалар жаңа жоғарыда айталып кеткен. Ақмешет біздің астанамыз болып, оны Қызылорда атауына ие болған. 1925 жылы республика нақты атауы қайтып берілді. Қазақ Республикасы деп. 1928 жылы Қазақстан губернияларға, уездерге, болыстарға бөлінуі жойылды. Округтарға және аудандарға бөлінуі кіргізілді. Қазревком басты билік органы болды. Оның бірінші құрамына Песковский Тұраға, Ахмет Байтұрсынов, Лукашев, Жангелдин, Тунгашин, Мендешев, Қаратаевтер кірді. Назар аударыңыз осы слайдқа. Қазақ ұлттық демократиялық зиялыларының 1917 жылға қазан төңкерісінен мәні мен мазмұны туралы еңбектері. Бұл сұрақ бойынша айтып кету керек, 20-30 жылдарда арнайы Қазақстан тарихына арналған, соның ішінде ұлттық қазақ зиялыларының өкілдері жазған зерттеулері пайда болды. Бұлар деген Чулошниковтың, Мұхамеджан Тынышбаевтың, Санжар Асфендияровтың еңбектері.
Бабажанов, Шорманов, Сейдалин, Нурмухаметов, Жанторин деген және басқа да қазақтардың есімдері мәлім болды осы кезде. Осы слайда Мухаметжан Тынышбаев туралы портреті көрсетілген. Назар аударыңыз. 20-шы ғасырдың басындағы қазақ ұлттық қозғалыс жетекшілерінің бірі, алаш қайраткері, тұңғыш кәсіби техникалық маман инженер, тарихшы ғалым, Қоқан қаласында өткен 4-4 мәслиман съезінде Түркістан уақытша үкіметінің төрағасы, кейіннен ішкі істер министрі болып сайланған Мухаметжан Тынышбаев. Шәкәрім Құдайбердіұлы, ақын, жазушы, философ, тарихшы, композитор. Абаймен замандас ірі інісі, әрі ол негізін салған реалистік әдебиет дәстүрлерін алға апарушы ізбасары. Ақын әрі философ Шәкәрім Құдайбердіұлының түріктерді, қазақ-қырғыздардың, қазақтардың және хан әулеттерінің шежіресі деген шығармасын атап өту керек. Шежіре 1911 жылы Орынборда басып шығарылды. Бүкіл қазақ халқының құрылу тарихын Әбілғазы, Аристов, Радлов еңбектерінің негізінде ана тілінде жаңғыртуға әбден заты жасалған әрекет болатын. Жүздердің рулық тайпалық құрамы, жекелеген рулардың шежіресі, олардың таңбалары көрсетілген баяндалған. Осы слайдта Аристың еңбектері, «Труды по истории этническому составу тюркских племен» деген, «Усуни и Кыргызы» или «Кара Кыргызы» деген еңбектері көрсетілген. Назар аударыңыз. Басқа ғалым осы кезде жұмыс жасаған, бұл деген 1889 жылы көрнекті орыс ғалымы Радлов деген Орхон Енисей өзендерінің бойынан табылған таңба жазуы бар тастарды өзі барып тексеріп қайтады. Солтүстік Монголияда 8-ші ғасырға қатысты жазба ескерткіштерінің бар екендігі ғылым соншалықта қажет. Орхон өзені бассейндегі ескерткіштерді тереңірек зерттеу үшін өте қажет деген. Сондықтан императорлық ғылым академиясы ғылыми экспедиция ұйымдастыру қажет деп есептелінеді. Қазақстанда зерттеу қоғамы республикалық өлкетану жұмыстарының орталығы. Қазақстанды зерттеу қоғамы Орынбор ғылыми архив комиссиясы және Орынбор орыс географиялық қоғамы бөлімшесінен де және де Қыр военкомат штабы тарихи статистика бөлімінен мұрагері болды. Қазақстанды зерттеу қоғамы 1920 жылы 15 қазанда ҚАЗСР-нің халық ағарту комиссариатының ғылыми комиссиясында ұйымдастырылып хаттамамен бекітілді. Ал Қазақстан зерттеу қоғамы жұмысы 1920 жылы 1 қарашадан бастап ресми тіркелді. Қоғамды құруға бастамашы болған тарихты өлкетанушы Чулошниковтен ғалым болған. Орынбор өлкесін алғашқы зерттеуші, бұрынғы Орынбор архив комиссияның құрметті мүшесі, тарихшы этнографтар Абубакир Деваев, осы слайдта Деваев Абубакир Ахметжанович слайд портреті көрсетілген. Назар аударыңыз. Және тағы-тағы басқалар осы қоғамда жұмыс жасап, қызмет көрсетті. Осы слайдта Абубакир Деваевтің еңбектері. Назар аударыңыз. 20-шы ғасырдың басындағы қазақ қоғамының саяси идеялық ахуалына түрік бірлігі түрікшілдік идеяның қалыптасу біршама ықпалын тегізді. Негізінде түрікшілдік идея Айқап журналының айналасында топтасқан қазақ зиялыларының саяси құқықты көзқарасымен атқарған қызметтерінен анық байқалды. Зерттеуші Санжар Асфендияров, құрметті студенттер, осы слайдта портреті көрсетілген Асфендияров Санжар Джафарович. Пікірінше, пантюркизм қозғалысымен байланысып жүрген қазақтың интеллигенттері Айқаптың айналасында жиналды. Мысалы, Мұхамеджан Сералин, Бақытжан Қаратаев, Жүсіпбек Сейдалин бұл топқа татар интеллигенцияларда ықпалды тиді деп айтылған екен. 1925 жылы Тынышбаевтың қазақ, қырғыз, қайсақ,
халқының тарихи жөндегі материал деген еңбегі орыс тілінде жарық көрді. 1935 жылы Асфендияровтың көне заманнан бүгінге дейін Қазақстан тарихы деп аталатын еңбегі орыс тілінде жарық көрді. 1926 жылы Қазақстанды зерттеу қоғамы оның 17-ші және 18-ші ғасырлардағы Қырғыз Қайсақ деген еңбегі Мұхамеджан Тынышбаевтың шығарылды. Санжар Джафарович Асфендияровтың қысқаша өмір баяны осы слайдта көрсетілген, назар аударыңыз. Санжар Асфендияров 1920 жылдардың орта шенінде ақ тарихпен айналысты. Ғылымдың ұйымдастырушы болып, Қазақстан тарих ғылымының қалыптасу кезеңінде бірқатар ғылыми құрылымдарды басқарды. Ол тарихтан алғашқы профессор қазақ. Ғылым академиясын 1932 жылы наурыз айында құрылған Қазақстан базасы төрағасының орынбасары болды. Оған дейін Қазақ ұлттық мәдениет ғылыми зерттеу институтын тарих археология секторын басқарды. Кейінірек Абай атындағы Қазақ педагогикалық институтының ректоры болып сайланды. Асфендияров Санжар Сейтжапарұлы мемлекет және қоғам қайраткері, көрнекті ғалым тарихшы. Осы слайдта қысқаша өмір баянына ғылым еңбектеріне сипаттама жасалған, назар аударыңыз. Осы слайдта Санжар Асфендияровтың ғылым еңбектері көрсетілген, назар аударыңыз. Күнтімен бірге Санжар Асфендияров Қазақстан мен Орта Азияның тарихы жөнінде мәліметтері, көне шығыс және жылнама деректерімен алынған материал жинағын әзірлеп, 1935 жылы бастырылып шығарды. Осы слайдта бұл еңбек көрсетілген «Прошлое Казахстана в источниках и материалах» деген. Жинақ қазақтардың тарихи өткен заманы туралы сол кездегі мәліметтерді толықтыра түсті. Қазақтардың тарихын, мәдениетімен тұрмысын, олардың көршілес халықтармен және мемлекеттермен экономикалық, саяси және мәдени байланыстарын қайта қарауға негіз болды. Қазақ қайраткерлері қоғамды күшпен құлатып, дәстүрлі саяси құқықтық мәдени дамуды ұлт санасына жат институттармен алмастыруға үзілді-кесілді қарсы болды. Философ Қасабековтың түсінгенше, 20-шы ғасырдың басында Қазақ ұлттық қозғалысының көрнекті қайраткерлері Ахмет Байтұрсынов, Алихан Бөкейханов, Міржакип Дулатов, Мұхамеджан Тынышбаев, Мұстафа Шоқаев және басқалары өмірдің объективті жағдайларын өзгертуге күшпен емес, сананы сол процеске енгізу арқылы өзгерту керек деп уағыздады. Олардың негізгі идеялары бостандық, тәуелсіздік, отаршылдық езгіден құтылу жолдары және қазақ халқының жалпы адамзаттық құндылыққа тарту болады. Осы слайдта Ахмет Байтұрсынов, Алихан Бөкейханов, Міржакип Дулатовтың портреттері, бейнелері көрсетілген, назар аударыңыз. Ахмет Байтұрсынов, ірі ғалым тілші, зерттеуші, түрколог, дарынды ақын және аудармашылы. Оның еңбектері «Қырық мысал», «Маса», «Үлес», «Қартайған арыстан», тағы-тағы басқалары, назар аударыңыз. Алихан Бөкейханов 20-шы ғасырдың алғашқы жартысында қазақ эпосы мен фольклорын ғылыми тұрғыдан зерттелген ғалымдарымыздың бірі болды. Міржакип Дулатовтың еңбектері «Оян қазақ өлеңдер жинағы» Уфада жарық көрді. 1910 жылы «Бақытсыз Жамал» романы шықты. 1913 жылы «Азамат өлеңдер жинағы» жарық көрді. 1915 жылы «Терме» әдеби публицистік кітабын шығарды. Мұстафа Шоқай – көрнекті қоғам және мемлекет қайраткері, түрік халқының даңқы күрескері. Мұстафа Шоқай 1890 жылы Сырдария губерниясы Ақмешет уезіне қарасты қазір Шиелі ауданы Наршоқы деген жерде туған. Ағылшын, француз, түрік, өзбек, орыс тілдерін білген. Студенттік жылдары империя астанасындағы демократиялық қозғалыстарға қатысады.
Телжан Шунанулы, көрнекті алаш қайраткері, тіл білімі саласын ұйымдастырушы, ғалым. 1934 жылдан Қазақ мемлекеттік университетінде қазақ тілінен доцент болып жұмыс істейді. Осы слайдта Телжан Шунанов бейнесі көрсетілген және оның еңбегі 5 томдық шығармалар жинағы. Ғылым жазған сауаттан жаналық, тіл дамыту, оқу құралы, қазақ тілі жаңа арна және тағы-тағы басқа еңбектері жарық көріп шығарды. Осы кездерде Сталин бастаған партия басшылығы бұл дағдарысты шаруалар бүлігі деп экономикада көтерілікне талдау жасай алмады. Индустриализация деген кезеңі басталды. Қазақ тарих ғылымы Иосиф Сталин жеке басына табынудың шынына жеткен жағдайда 1940-1950 жылдар ортасында. Осы кезде Ермахан Бекмахановтың Қазақстан тарихы ғылымының қалыптасуында қосқан үлесі өте зор. Ермахан Бекмаханов 19-шы ғасырдың бірінші жартысында Қазақстан әлеуметтік-экономикалық өмірі туралы зерттеу жазды. Осы слайдта бұл еңбегі көрсетілген. Қазақстан 19-шы ғасырдың 20-40 жылдарында 1947 жылы Алматыда жарық көрген. Кітаптың басым бөлігі Кенесары Касымов басшылық еткен азаматтық қозғалысына арналған. Ермахан Бекмаханұлы Бекмаханов қысқаша өміріне сипаттама жасалған профессор, тарихшы ғалым, тарих ғылымының докторы, Қазақ КСР ғылым академиясының корреспондент мүшесі. Назар аударыңыз. 1943 жылы тұңғыш ұжымдық жиынтық еңбегі Қазақ СССР тарихы көне заманнан бүгінге дейін жарық көрді. Кітапты авторлар ұжымы КСРО ғылым академиясы тарих институтының академик Греков деген. Осы слайдта Грековтың бейнесі көрсетілген және тағы басқа кеңес ғалымшы ғалымдың көрнекті қызметкерлері көрсетілген. Ғылым академиясының корреспондент мүшесі Панкратова бастаған бір топ ғылыми қызметкерлер мен жергілікті тарихшылар қысқа мерзімде шығып жазып шықты. 1957 жылы Қазақ СССР тарихының жаңа 2 томдық басылымымен бірінші томы шықты. Бұл кезеңдегі кеңестік тарихнамада орыс зерттеушілерінің Қазақстан туралы мұрасы арнайы тарихнамалық зерттеу объектісі болған жоқ. 1946 жылы Қазақстан ғылым академиясының құрылуымен, тарих институтымен шығыстану секторын ашылуымен, кейін елімізде республиканың тарих ғылымы дамуының жаңа кезеңі басталды. 1950 жылдарын аяғымен 1960 жылдарын басында отандық тарихшылар тарихнаманы және оның ішінде Қазақстан революцияға дейінгі орыс тарихнамасын зерттеуге бет бұра бастайды. 60-91 жылдармен шектеуге болады. Мәселен, Қазақстан тарихи көлемінде бөлініп дербес қарастырылу оның алдыңғы кезеңмен салыстырғандығы ерекшелігі болып табылады. 1946 жылы 1 шілдеде Қазақстан ғылым академиясы салтанатты түрде ашылды. Ғылым академиясының тұңғыш президенті болып көрнекті қоғам және мемлекет қайраткері Қазақстандық геология мектебінің негізін салушы академик әлемге танымал ғалым Қаныш Сатпаев сайланды. 20-шы ғасырдың 80-90 жылдарда келесі тарих ғылымдарын докторы Дах Шлегер жетекшілікпен Қазақстандағы мәдени революция тарихы 1917-1978 жылдары атты еңбек жарық көрді. Негізгі орындаушысы тарих ғылымдарын докторы Сүлейменов болды осы кітаптың. Қазақстандық тарих ғылымын зерттеушілер осы кездегі елімізге есімдер белгілі Манаш Қозыбаев осы слайдта бейнесі көрсетілген назар аударыңыз. Карл Байпаков, Талас Омарбеков, Абдижамал Нұрпейісов, Мамбет Көйгелдиев,
Абылхожин, Султанов, сынды майталман мамандар құруар жұмыстарын атқарды. Құрметті студенттер, осы дәрістің бекіту сұрақтары силабысты көрсетілген назар аударыңыз. Бүгінгі дәрістің тақырыбы бойынша ұсынылатын әдебиет. Назар аударыңыз. Осымен бүгінгі дәріс аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыз.